Кеш арық, құрметті студенттер, төребаға, сізге үлкен-үлкен рахмет. Алдында да шақырдыңыз. Біз енді Тұран ансамблі алдына қойған мақсаты ансамбльдің бұл осы қазақтың ұлттық музыкалық аспаптарын дәріптеу, насихаттау өз алдына. Мына біздің келеатқан жас ұрпақтың бойындағы ұлттық өнерге, музыкаға деген махаббатын ояту ғой. Сондықтан да біз үшін осындай именно я орысша деп айтайын, өздеріңіз сияқты жастармен кездесу өте маңызды. Сондықтан да Төле баға осындай мүмкіндік бергеніңізге сізге үлкен-үлкен рахмет. Ғұмырыңыз ұзақ болсын. Енді Тұран ансамблінің құрылғанына міне 13 жыл уақыт болды. 2 жылдан кейін үлкен дүбірлі 15 жылдық тойымызды жасаймыз Алла қаласа. Айтып отырған көп нәрсе болды. Алғашқыда Сазген саз ансамблінде бәріміз жұмыс істеп жүрдік. Зәмзөгіл апайымыздың Сарын ансамблінде барлығымыз консерваторияда ойнадық. Өздеріңіз сияқты бізде сол осы өнерге қызығып шіркін Төле бағайлар сияқты, басқа да Абдулхамит ағайлар бар, басқалар сияқты бір жақсы бір мықты бір осы өнерге еңбек сіңген маман болсақ екен деп талаптандық. Сөйтіп жаңа Зәмзөгіл апайымыздың берген білімі бар, сөйтіп біз Сазген сазындағы ағаларымыздың қамшылауы менен ансамбльді құрдық. Құрған кезде де бір ансамбль боламыз деген ой болған жоқ. Басында көп болғанбыз, кейін іріктеліп ішінен бесеуіміз ғана қалдық. Алғаш рет 1 наурызда мынау КазГУ-де, КазГУ-дың филология факультетінде алғашқы концертімізді бердік. Ол кезде мен Сарын ансамбльде, жігіттер төртеуі Серік, Абзал, Қорлан апайларыңыз бар, жетігенші Бауыржан төртеуі ойнады. Бірінші қазақ елін алдында көрген шығарсыздар, Тұранның парақшасында бар. Артында мен тұрмын фиолетовый костюмде. Иә. Сөйтіп келесі күні қылғобызбен мен қосылдым. Одан кейін 1-2 концерттен кейін бітті. Тыңдаған адамдардың барлығы, Тұран, сендер балалар ансамбль құруларың керек, ажырамаңдаршы, таралмаңдаршы деп барлық қошеметін білдіргеннен кейін қой. Біз енді шабыттың арқасында Бақсы деген композиция дүниеге келді. Сөйтіп кете берді. Сонымен қой, ансамбль құрылу керек екен. Біз қазаққа керек екенбіз деген бір сезім пайда, ой пайда болды да. Сонымен Тұран деп аталдық. Иә, содан бері міне 70-ге жуық мемлекеттерде өнер көрсетіп біз, олардың барлығы біздің жеке концерттер көбісі. 600-ден астам концерт берген екенбіз. Иә. Ең алғашқы сапарымыз біздің Германияға болды. Үлкен Яңа Евроклассик деген симфониялық оркестрлердің жарысы. Сол жерде біздің консерваторияның студенттік ансамбль оркестрменен өнер көрсеттік. Сөйтіп қанаттандық. Консерваторияның қолдауы бар, ұстаздарымыздың, ата-аналарымыздың, достарымыздың, тыңдармандарымыздың қошеметі, тілеуінің арқасында Аллаға шүкір қазір біз сіздердің алдарыңызда отырмыз. Енді қысқаша ғана кіріспе. Алғашқы тыңдайтындарыңыз Ұлы Тұран мәңгілік деп аталады. Сөзі Бақыт Беделхан деген ақын ағамыздың. Фара қайда, фара? Мен микрофон что-то бір түрлі. Ананы түсіндіріп тастаймыз ба бірінен? Дауысын. Екеуінің біреуі. Дауысын бір түрлі шығып отыр да. Жоқ, ана талғат деген ағамыз. Бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт. Дұрыс емес. Ашшы дауысымды мен қаттырақ шығаршы. Қаттырақ шығында аш кішкені. Ой, бір жаңым,
мыңгырлеп жатырмын да. 1 2 3 1 2 3 4 мисалы. Жарайды. О, колонкадан өзі. Рахмет. Микрофон өсіп тұр. Кет. Окей. Thank you.
Кезек-кезек сүйлейге. Мына енді-енді қызып кеткен сияқтымыз. Сәкең шешініп жатыр уже. Ал бір етті қыздырып жігіттер бір екі шығарма қатарына өнер жіберейік, сосын сөзбен араласып отырамыз. Мына түркі халқының мәдениетінде аққу деген бір керемет құс бар, білесіздер. Түркі дүниетанымы үшке бөлінеді дейді. Жоғарғы әлем, ортаңғы және төменгі әлем дейді. Сол жоғарғы әлемнің символы, махаббаттың символы өте қасиетті құс, аққу деген. Біздің көптеген жаңағы күйші композитор аталарымыз барлығы осы ықылас болсын, сүгір болсын, нұрғысатлен дейіп және тағы да басқалар осы халық күйлері қаншама аққу деген осы құсқаларында көп деген күйлер шығарған. Қазір сіздерге нұрғысатлен дейіптің аққуын орындап береміз. Қабыл алыңыздар. Құрметті оқушылар, мына Тілендиіптің аққуын бәріміз де білеміз ғой, иә? Ойнаймыз, тыңдадық, Тілендиіптің өзінің орындауында тыңдадық балдар. Осылар Бауыржан мен Мақсат ең бірінші рет осын тартқанда, енді жұрттар құсап орындай шығарды, ешқандай бір таңырқау болған жоқ. Мен де өз басыма қарабасында, ал мына ансамблмен ойнаған кезде мен үйде отырып өзім орнымнан тұрып кеттім. Өте қатты риза болдым, әсіресе ана қобыз қосылып жаңағы аққудың шыңғырлаған жіберген кезде, уай, қазақтың күйі ішінен шедевр екен ғой. Кейде осындай балдар 10 жылдап, 20 жылдап күнде көріп, күнде естіп жүрген күйіңді, әніңді басқа қырынан естіген кезде тіптен қазақтың күйі құдіреттіленіп кетеді. Ықылас қойып тыңдаңыздар. Thank you.
Ана бир лестница менен бир 10 этажга көтөрүлгөндөй болду го деги. Мына домбыра аспабынын пайда болууна байланыштуу аңыздар көп го. Солардын бири Аксакулан Жошхан. Айта берүүнүн кажети жок шаар, одан да сиздер мультикте да көрдүңүздөр, билесиздер. Сону энди осы музыка тилинде тыңдап көрүңүздөр. Thank you.
Рахмет. Балдар, мына өнердің құдіреттілігіне мойындамасқа шараң жоқ. Біздің сізбен бірге күнде естіп жүрген ақсақ құлан күйін мынандай шедевр еткен азаматтарға тағы да бір қол сойып қояйықшы. Рахмет. Жалпы қазақ деген ұлы халықтың өкіліміз, балдар. Қазақ деген ұлы халықтың өкіліміз. Қазақтың әрбір сөзі жаттап айтып жүретін сөз. Сөз тоқтағанда күй басталады дейді. Мынандай күйден кейін, мынандай шығармадан кейін жартып, мартымды бірдеңе айтудың өзі тіптен қиын. Дегенмен құрметті тұран тобы, бір азғантай уақыт мүмкін болса, қайсыңыз бастайсыңдар, аспаптардан бір ауыз сөзден ғана бір айтып өтсеңіздер. Общий шоу. Я, общий. Негізі, біздің ұлттық музыкалық аспаптарымыз өте көп. 30-дан астам түрлері бар. Ішінде жаңағы аты сақталып, заты жоқ. Заты болса да жаңағы жаңғырмай шықпай атқандары дәлі жетерлік. Бірақ енді домбыран сіздер білесіздер, шертерді жақсы білесіздер, мысал үшін. Шертерді өте бір домбырайын түсінікті, бірақ шертер кейін қайта жаңғырған аспаптың бірі да, негізінен. Тұрқы қылғобызбен өте ұқсас, жартылай тер жабылған көрдіңіздер. Алғашқыда ішегі аттың қылынан тағылған дейді, перделері болған емес. Мынау жетілдірілген түрі. Бауыржанның қолындағы үш ішекті домбыра. Домбыраның 25-ке жуық түрі бар екен. Біздің ұлттық музейде Ықылас атындағы көре аласыздар. Қозы құйрық дейді, кең шанақты, иықты, көп деген түрлері бар. Біздің қолымыздағы Абай Құнанбаевтың домбыраларының бірі, соның көшірмесі ғой, түп нұсқасы Ықылас музейінде тұр. Үш шекті. Кейде бұны қалақ домбыра деп айтады. Серіктің қолында шіңкілдек деген аспап, кішкентай балаларға арнайы лайықталған, кішкентай жасалған, бірақ музыкалық біздің мәдениетімізде ансамбльдерде өте жиі қолданылады. Жеті дегенді білесіздер, алғашқыда жеті ішекті болған, ішегі аттың қылынан тағылған, тиектері асықтан жасалған, қазір 23 ішекті, ішектері нейлон дейді заманауи, жаңағы тиектері ағаштан жасалған, кәдімгі қазір өте жақсы дамып келеатқан, танылып келеатқан аспап. Бізде ұрымал аспаптар бар, даңғыралар, жантудың қолындағы. Негізі бұл аспаптар алғашқыда аңшылықта қолданылған, одан кейін магиялық қызметтерде бақсы балгерлер көп қолданған, соғыс замандарында дабыл белгі беру мақсаттарында қолданылған. Қазір музыкалық аспап. Тура сол сияқты дауылпаз серғағаларымыздың қолында. Бұл негізінен жаңағы соғыс кезінде қолданылған, көріп отырсыздар, дулыға сияқты. Тоқылдақ немесе тай тұяқ деген аспап бар. Кәдімгі тайдың тұяғы. Қайнатып жасайды. Бізде анау мүйіз сырнай жатыр. Кейде бұны бұғышақ деп айтады. Мынау негізі бұғышақ. Анау мүйіз сырнай дегені бір дыбыс ойықтары бар түрін айтады. Кәдімгі ірі қара малдың мүйізі. Бауыржанның сол жағында, қателеспесем, күн таяқ, аса таяқтың бір түрі. Бұны біз тұран өзіміз сызып, күн бастадан бейнелейтін. Көріңіз? Күн бастадан. Ана екі қолы күн таяқ деп қойдық. Аса таяқтың негізі көп түрі бар ғой. Солардың бірі. Жақсы. Ал мақсат, рұқсат болса бізде бір 5-10 минут қана балдар сұрағы болуы тиіс. Яғни балдар, кімде қандай сұрақ бар, жақсы сұраққа жақсы баға қойылатынын ұмытпаңыздар. Яғни кім бастайды? Дым сұрақ жоқ па? А? Мына жақсы музыканттың мысы әрқашанда елді халықты баса, ақсақ құланнан кейін
аттарын ұмытып қалған сияқты бұлдар. Сұрақ қоймақ түгіл. Тағы да бір музыкалық шығармаға кезек берейік, балдар ойлана тұрсын. Мына қазақ халқы тарихы негізі өте ауыр ғой. Зорлық, зомбылық дегенді әбден көргенбіз. Сонау сақ-құн замандарынан бері қарай жаугершілік замандар бар, ашаршылық бар. Кейінгі мынау әтейі қолдан жасалған қиянат бар. Жаңағы соңғысы мынау біздің жаңағы желтоқсанымыз бар, одан кейінгі дүниелер бар. Сонымен қатар әр адамның өзінің басында бір үлкен қиындықтары болады. Иә? Іштей көп сатқа көрсете бермейтін біз мынау қилы заман атты шығармада соның барлығын көрсетуге тырыстық. Бұл негізі Мұхтар Әуезовтің жаңағы повесі бар емес па? Соның негізінде жарыққа шыққан. Композиторы негізі мына кісі. Бер. Бағанағы тірі Бекмұхамбетов. Соны алып біз деген қазір ойнайтын шығармаға айналдырып жібердік. Қилы заман деп аталады. Thank you.
Сөз жоқ балдар, мына музыка алдындағы аққу да, ақсақұлан да және мына қилы кезеңде қазақ музыкасының алтын қорында мәңгіге сақталатыны талас туғызбайды. Рахмет, әбі. Қана балдар сұрақ бар ма? Все, бүгінгі сұрақ болмайтын сияқты. Негізі өткенде қазақ тобына біраз сұрақ қойған. Бұ неліктен екен, мен қанды кім айтады неліктен екен? Мақсат, мен өзімде бір сұрақ пайда болып тұр. Жалпы, сендердің ойларыңда қалай? Сендерден кейін мына музыканы ешкім орындай алмайды, орындай алмайды ғой. Әлде именно задумка осындай ауында ма? Біз ғана ойнаймыз, біз бағана кетсін. Бұл нотаға түседі ма? Именно мына Тұран ансамблінің орындауында кейінгілерге қалай жеткізесіңдер? Кейінгілер мына балдар ойнағысы келеді мысалға. Мен қазір точно білемін, осы балдардың арасында 2-3 па топ бар. Но қандай топ екенін білмеймін. Осы фольклор ансамбльдер топ ма, немесе бір жаңа замандағы ағымға кетті ма, бірақ бар екені анық. Өзім құлағым шалып байқап қалдым. Енді Алла өмір берсе, сәке, үлкейіп келе жатсыңдар. 40 келеді, 50 келеді. Күндердің күнде үйдегі келіндер айтады: "Ей, сақалың ағарды. Қашанғы қаңғып сақтанда жүре бересің" деген сөзге келеді. Кейін жазуға, ғылымға ұсасындар. Сол кезде өздерінің жас кездерінің көргілерін келеді ма? Жалпы нотаға түседі ма? Қалай мына дүниенің барлығын сақтап қалу керек, тек мына записьтерден емес? Негізі Тұран осыдан бірнеше жыл бұрын жаңағы ансамбль құрғанбыз. Тұран джуниор деп қоямыз. Тұраның екінші жас құрама. Пандемияға байланысты қазір бәрі өз ауылдарында ғой, студенттер. Бірақ негізі екінші состав бар. Мына біздің жанту сол екінші составтан шыққан. Оның алдында Нұргүл Амантай қызы деген үш шекті домбыраны көп дәріп деген апайымыз дүниеден озып кетті. Сол кісінің кішкентай ғана бүлдіршіндері, ансамбльдің аты есімде жоқ, фольклорлық ансамбль, кішкентай оқушылар. Солар бастаған болатын осы Тұранның шығармаларын ойнауды. Олар қазақ елін ойнады, тағы да бірнешеуін ойнады. Енді біз әрине көргіміз келеді. Біз өзіміздің шығармаларымызды болашақта осы жастардың орындауына тыңдағымыз келеді. Ол үшін біз қазіргі таңда бір жақсы дүние ойға алып жатырмыз. Бұл Тұранның шығармаларынан құралған ноталық жинақ, партитура. Құдай қаласа сол 15 жылдыққа мүмкін шығып қалады. Үлкен қыруар уақытты қажет ететін, қаражатты қажет ететін дүние. Бірақ ойда бар. Егер ойнайын бейтін болса, мархабат, ешқандай қарсылығымыз жоқ. Анау Чонжының ансамблі ғой, жас балалар. Үлкен бір осы қаза Алматыда болған бір конкурсқа қатысты. Тура киімдері де біз сияқты ойнап отқан шығармалары да көрі қолында тура сол күйінде қайталап отыр. Енді арасында бір нәрсе қосқан. Бірақ ана жюрилер Тұранның шығармасы ғой деп кішкене етпей қойыпты. Бірақ біз енді іштей қуандық оларға. Себебі біздің шығармаларымыз сұранысқа ие екен. Сұрамай ойнаса да әйтеуір ойнап жатыр екен, соған қуаныштымыз. Қысқаша осылай аға. Құдай қаласа ойнайды деген ойдамыз. Жақсы. Бұны сұраған себебім, балдар, жақында осы бір аптаның көлемі, 10 күннің күні болды ма, қазақ тобы кастинг жариялап, қазақ 2 деген сияқты топ құрғылары келетін сияқты. Сондықтан мынандай музыка, мынандай сазсарын, адамның жүрегін қозғайтын, қазақты қай қырынан болса да толық көрсете алатын мынандай музыка өлмеу керек. Бұл әрі тілек деп, әрі өтініш деп қабылдаңыздар. Өздеріңізден кейінгі ұрпаққа қалдырып жатқан дүниелеріңіз көңіл қуантады. Біз өте қуаныштымыз. Сол күнді тезірек көріп, сол кітапты, партитураны тезірек көрсек, мен де немерелерімді құрып үйде ансамбль құрып жіберемін. Рахмет. Ал кезек өздеріңізде. Уақытша қалай аға? Примерно қанша уақытымыз бар? Шексіз, тек өздеріңізге
қараңыздар, мынандай уақыт қалды десеңіз, өйткені ең соңында біз кәдімгі дәстүрлен сүгіретке түсеміз. Студент балдың бәрі көмектеседі, мына микрофон, аспаптар жинап тасуға. Қазақ елінің. Грузия өкіпін. Бәрі Грузия өкіпін, қара қалған. Жетпей қалған. Да? Тұранның ең алғашқы шығармасы «Қазақ елі». Бұл жерде сіздер синкреттік өнерді тамашалайсыздар. Негізі бағанадан бері тыңдап отқандарыңыз бәрі синкретизм бе? Ол синкретизм деген бірнеше жанрдың бір арнада тоғысуы. Тұран негізі әнді айтады, күйде тартады, билейді, жылайды, күледі деген сияқты бәрі бар. Қазақ елінде қазір сіздер күй тыңдайсыздар. Өлең тыңдайсыздар, Мұқағали Мақатаевтың туған жерге арналған өлеңі бар. Соңында Махамбеттің жырын тыңдайсыздар. Осы Тұранның бағытын айқындап берген ең алғашқы туынды қабылдаңыздар. Thank you.
Biz sıraya sıraklarınız var mı? Неужели пайда болған жоқ? Орысша сұрайық па? Вопрос есть? Ой, молодец, әне басталды сұрақ. Сендердің дауыстарың естісін бе? Өте, өте дұрыс, өйткені бала мынау кішкентай құрсақта жатқан кезде сол кезде пайда болады. Неге десеңіз, өйткені мысалға ата-бабаларымыз сонау көнеден келе жатқан біздің осы салт-дәстүрді, ырым-жораларымызды bizge deyin qalay saqtap keldi. Ol misalğa küyde de var, ände de var, jırda da var, epos deysiz ba, ertegi deysiz ba. Türlü ängimeli misalğa sol qanğa siñet. Misalğa sen adal bolsan muzikaga soğurlu muzika sağan jawap beret. Eger sen onu endi dombran орысша айтқанда как попало, где попало, көрдік талай. Қалай болса солай домбырас жатады. Өз анда, мысалға неге төрделініп тұрады домбыра? Мысалы, соны қазір кез келген студияға барасың, домбыра жатады. Өкінішті сол. Сондықтан да оның киесі бар. Оны да қадірлей білу керек. Сен қаншалықты адал болсаң да, ол да саған қызмет жасайды. Сен де сүйің керек музыканы. Әпсе онсыз болмайды. Мен өзіңізді сұрақ. Ассалам алейкум. Менде мынандай сұрақ. Сіздер Қытайға барған кезде концерттік сапармен
Сол кезде сиздерге концерттин организаторлору жаңа просьба жасады, мына шығарманы ойнамаңыздаршы деп. Сол себебин айтып жүрөсүздөр, мына үчүн андай просьба болду жана ол шығарманын аты кандай? Жана ойноп бере алсаңыз. Билбей. Жок, энди биз мынау шығыс елдеринде болдук. Сол кезде мынау тайвандыктар го. Олар негізі енді түп аталар сол Қытай ғой. Ал сіздер білесіздер, біздің арғы аталарымыз, ғұндар, сақтар солармен күрескен. Мына ұлы Қытай қорғанын сол үшін де салып. Оларда мынау генетикалық, мынау ішкі үрей бар. Сондықтан да олар сақталып қалған. Сондықтан олар кішкене қорқады. Бір нәрсесі оянады, бір білмеймін енді. Біреулер шоқынып отырады, мен тура осылай отырады, біреулер шоқынып отырады, біреулер шошынып бүйтіп көзін жұмып отырады. 10-шы концертте көрсең кішкене ашылады бүйтіп. Бүйтіп уже жайлап ашылады, тағы да концерт сұрайды. Сөйтіп жайлап ішіндегі үрейді жеңетіндер де бар, жеңбейтіндер де бар. Сондықтан олар да сондай негізі қорқады. Негізі шыны керек. Бұл дұрыс айтады, негізі ген қан деңгейінде ғой. Сонау кезінде аталарымыз осы көмей мен қайлау горловой пенен дейді, түрік халықтарының бәрінің ортақ. Сол соғысқа шапқанда бәленбай жаңағы жауынгерлер анау көмей мен қайлап жаңағы гүрілдеген кезде аналар сол гүрілден қорқады екен, сол мына сана сезімде қалып қойған ғой. Ол өз алдына мынау біздің ертұран шығармамыз ойнамай ақ қойыңдар деген түріктер түркияда өздерінің жаңағы түрік халықтарының гимні ретінде ұраны ретінде жаңағы қолданады да олар. Түрік қаны деп, түрік рухы деп өзгертіп алған атын, сөзін түрікшеге аударып алған. Біз бір сапарымызда келесі тыңдайтындарыңыз ер тұрған десек ешкім ештемейді. Сосын есімізге түсті, бұл түрік қаны еді ғой деп, түрік қаны деп еді, ой, бүкіл зал гуілде. Біз ойнап болғанша шуылдап, ана біздің парақшамызда бар, түрік қаны бір бәле, бір бәле деп, бүкіл зал тұра орнынан тұрып гүрілдеген кезде біз өзіміздің есіміз шықты. А негізі жаңағы музыканың көмей мен қайлауы бар. Сосын анау интонация ер тұрандағы сарын кішкентай ғана. Ол өте жаңағы көнеді. Мән берсеңіздер, көп ұрандататын сарында сол сонау көне болғандықтан сол сана сезімде қалған сөзі бар, орындаушылықта бір жаңағы беретін энергетика барлығы сол әсер етсе керек. Бірден олар енді оңай біздікідей емес олар. Бірінші концерт программаны сұрайды. Қарап алады, қайсы не жайында екенін барлығын, жаңағы мағынасын барлығын, мазмұнын түсіріп алады да, содан кейін барып сахнаға олар шығарады. Біз сияқты қалай болса көзге кез келген нәрсені шығара салмайды сахнаға. Бұлар не айтып жатыр? Агитация бар ма? Басқалар бар ма? Жаңағы әртүрлі бағыт неге бұрып алмай ма деген сияқты бәрін тексереді. Сонда ең жаңағы ер тұранды ойнатқызбай қойды. Басқасын ойнатқызып, ер тұранды ғана ойнатқызбай қойды. Түріктер керісінше түрік халық мәдениеті, әзірбайжандар болсын барлығы ер тұрғанын жақсы көреді. Сосын әр шығарманың өзінің реті болады екен. Шығарасың ғой, ішкі дүниеңде мысалы Төлеп аға білетін шығар, енді күй оңайшылықпен шықпайды ғой. Ол бір өзінің уақыты болады. Біз отырамыз, шығарамыз, шықпайды. Біз отырамыз, шығарамыз, шықпайды мысалы. Сөйтіп 5 жыл жүрдік, ер тұран шықты. Сол ізденудің арқасы кішкене енді мүмкін біз әлі мына тұла бойымыздан соның барлығын өткізу керек болды ма? Сосын мысалы Исраил ағаның кездескен жоқ бізге. Біз былай енді бір өзі Алла Тағала өзі кездестірді да соны құрылтайда. Сол біз әңгімелесіп 2011 жыл оның алдында да соны қарап жүрдік ер тұранды. 2011-де шықты. Біз 10-шы жылы кездестік сол кісімен. Сонда арада бір жыл өтіп енді оның алдында тағы да бәленбай жыл өтті ғой. Сол арада сол ер тұранның өзі пайда болды мысалға. Кейбір шығармалар 5 минутта шығып кетеді. Бір өзің жүресің, қосыла саламыз, о деп кішкене дізеп. Сондықтан ер тұранның да сондай өзінің бір білмеймін, сол ұранға айналғаны да сол деп ойлаймын мен. Негізі ер тұран жаңа Исраил Сапарбайды біз Венгрияда түрік халықтарының құрылтайында кездестірдік. Енді білеміз ғой. Өлеңдерін оқимыз деген сияқты. Венгрияға алғаш барған кезде біз автобуспен айдалаға бір жерге алып барды. Бұл немене бір қарасаң ана жақтан бір
ат үстінде бір әдемі сауыт киген, батырлап өтіп кетті бағарай. Түк көрінбейді ар жағында. Сөйтсем ағаштардың ар жағында үлкен бәленбай алқапты алып отырған үлкен қала салып тастаған. Көне түркі сол сағғын заманын келтіріп, киіз үйлер бар, қамыстан жасалған бірдеңелер, ағаштардан бірдеңе тұрғызып тастаған, немесе түрлі төбет иттер, аттар, біреу ар жақта жаңағы үстіне киім киіп алған, жаңағы көне киім киіп алған, тері бірдеңелер ішіктерді әріліп алған, салаға атып жүр, біреу қамшымен, енді сол заманға түскендей боласың да, 10 мыңға жуық адам жиналған екен сол құрылтайға, фестивальға. Ал Қазақстаннан 70 адам бар делегация. Сол біздің көргеніміз бар, естігеніміз бар, сол адамдармен сөйлескеніміз бар, енді бүкіл түрік халықтар жиналды сол жерде. Сол одан алған бір әсер болу керек, Алматыға келген кезде жарты сағат отырдық па, отырмадық па, ер тұрған шығып кетті. Қалыңыздар ма? Иә, сондай бір ерекшелігі бар иә. Сәлеметсіздер. Осындай керемет кеш сыйлап жатқандарыңызға рахмет. Қояр сұрағым, сахна киелі ғой. Сіздер үшін сахнаның киелігі, ұлылығы немен астасады? Екінші сұрағым, жаңа сіз айтып кеттіңіз, 13 жыл бұрын тұрған ансамблі құрылды. Бұрынғы ансамбль қандай еді? Сол туралы айтсаңыз. Өте жақсы сұрақ. Негізі енді сахна киелі ғой, шыны керек енді. Мысалға біз көптеген шетелдік сахналарда өнер көрсеттік. Бірақ осындай бір консерватория, бір Жұмант мектебі дейді, Байсейітов мектебі дейді, филармония болсын, біз кәдімгі дірілдеп кетеміз. Өйткені өзіміздің қазақтың осындай қара домалақ ұл қыздар отырған кезде, апайларымыз, мұғалімдеріміз отырған кезде шыны керек екі есе қобалжисың. Сосын шынымен де сахнаның мынау киелігі соншалықты, біз мысалға енді отырысымыз шыққан кезде де өзіміздің айтатын әркімнің енді өзінің несі бар ғой, бісміллайы бар ғой. Сондықтан бізде өте қадірлейміз, қастерлейміз. Сосын тағы екінші сұраққа келетін болсақ, екінші сұрақ қандай болды? Бірінші сұрақ жоқ, біз тоқтасылаймыз. А, давай, сен тоқтасыл. Бакең айтқысы келіп отырғаны, сахна ол сахна. Қазір сіздер шығып кетсеңіздер, бұл жай ғана орын болады да, просто сақталып қала береді да. Ал бұның, менің ойымша бұның киелілігі именно көрермендермен байланысты да. Бұл сахнада тұратын адамның бойындағы жауапкершілік. Яғни бағана айтып талғаммен келу керек деп айтқанда, сахнаға шыққаннан кейін бір ауыз өлең айтсаң да, үлкен жауапкершілікпен келу керек. Домбыра тартасың ба, күй тартасың ба, үлкен жауапкершілік, бір үлкен аманат. Сонау ғасырлар бойы сақталып келе жатқан дүниені біз сол бұзбай болашаққа қалдыруымыз керек та. Одан кейін бұл үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Дұрыс ақпарат беру. Одан кейін мынау өнер адамы негізі халыққа қызмет ету керек те бірінші кезекте. Иә, халықтың қошеметі, халықтың бір адам отырсын, сен деген жақсылап тұрып бар күш-жігеріңмен, бүкіл талғамыңменен сен өнер көрсетуің қажет. Меніңше сол бұның киелілігі. Кейде айтады, үлкен сахна қара шаңырақта бар ғой, біздің ГАТОП болсын, консерватория болсын, үшін олар енді киелілігі оның сонау сан ғасырлар, ғасыр емес, бәленбай жылдары бойы неше түрлі майталма үлкен аталарымыз, апаларымыз өнер көрсеткен, қаншама үлкен үлкен тұлғалар сол жерден жаңағы түлеп ұшты, мысалы үшін Бауыржан айтып отырған консерваторияға бір концерт береміз деп барғанымызды енді өзімізше барып сыртта жап-жақсы келдік, бірақ мына жерге сахнаға шыққан кезде консерваторияда бір таланған күш құсап, жаңағы апайларымыз алдымызға келген кезде мысымыз, залдың көрерменнің мысы бізді қатты басты да. Неге? Себебі біз жауапкершілікті бұл. Көрдіңіздер ме? Бұрынғы берген тәлім тәрбиесін, үйреткен өнерін біз қазір дұрыстап жеткізе аламыз ба, ойлардан шыға аламыз ба деген нәрседі, сол бізді қатты қобалжытып жіберді. Енді шарқымызша концертімізді бердік. Ол енді орган зал емес, мал залдың өзі Ахмет Жұбанов залы. Ең басында ғой. Ең алғаш, ең көне зал ғой ол. Кішкентай болса да, бірақ енді сондай бір қызық оқиға болды. Қысқаша осы енді. Негізі сөйле бересің ғой. Енді менің ойымша осы жақында ұстазымыз дүниеден озды да. Қайтыс болып кетті. Сол мен бір ойға келдім, ұстазға адал болу деген бар екен.
O kalay, o sol sağın birgin, okuğan, tokuğan sağın beredi, o amanat kıp kaldırat. Sonu esten şıxarmay, sonu müna, en jük koy, sonu arkalap, erten sol kısıge kır keltirmes üçün sen barın salasın. Sahnağa şıkkan kezde sen bir küydü kanşama ret kaytalap, әр бір мынау милизмге дейін, әр бір фашлаққа дейін үйреніп, соны сахнада кішкентай ғана ұмытып қалсаң, бір ішіңде бір, қалай айтсам болады, неполноценный боласың да. Бір нәрсе жетіспегендей, бір өзіңді бір қажып кішкене сөйтіп, иә, қобал жейсің да. Қабай ана жерде былай істеуім керек еді. Неліктен? Өйткені аз дайындалдым. Немесе немқұрайлы қарадым. Сондықтан да сіздерге айтарым, қазірден бастап осыны қолға алыңыздар. Өйткені болашақ сіздердікі, біздердікі, міне ағаларымыздың артынан бізде келе жатырмыз. Бұлардың да ақылдарын тыңдап, бізде міне осы қара шаңыраққа шақырып отыр. Бізде сол бір-екі ауыз сөзін жерге тастамай, осында әрине осы жыл бастағалы бері қолымыз босамады. Қазақстан бойынша гастрольмен жаңа проектпен кетіп қалдық. Шыны керек енді серік ағаларыңызда мысалы үлкен лауазымда отыр, мысалға Нәкеңде мысалы қаншама студенттер бар, өзінің жұмыстары бар, әркімнің өзінің жеке мысалға ер жігіттің өзінің кәсібі бар демекші. Сол сияқты бізде осы жұбант деген кезде сіздермен кездесу, былтыр да кездесті Төлеп аға алдыңғы студенттермен. Сондықтан міне алдарыңыздамыз. Енді 13 жыл бұрын бізде студент. Сіздер қазір жастарыңыз нешеде? 2013-те нешеде болдыңыздар? 2008-де. 7-8-де болдыңыздар, иә? Мысалға қазір біз ойлаған жоқпыз, мысалы сендермен осы 7-8 жастағы бүлдіршін балалармен осындай 13 жыл бұрын, 13 жыл өткеннен кейін сіздермен кездесеміз деп. Сол кезде де бізде осындай сіздер сияқты студент болдық, аңқау болдық, қар қарат, бер қарат. Сонымен бірақ мынау айта кетерім, достық. Біздің Серік болсын, одан кейін Абзал бізден кетіп қалды, Қорлан болды, әлі күнге дейін араласамыз. Достықтың арқасында. Мен бармын. Иә, Мәкең бар, иә, ойбай. Шыны керек, енді мынау мен Мәкеңе бір сағат звондамасам бір түрлі боламын. Секеңе де 5 минут звондамасам, енді қазір енді по пустякам звондамаймыз сол кісіге. Сондықтан енді жұмысы бар демекші. Біз шыққан кезде, сағынған кезде ештеңе айта алмайды не дейді? Иә. Просто точка жібере салады. Сол бәрі жақсы келді, жұмыс істей береді. Иә. Сондықтан да бұның барлығы алып келіп осы жақсы туындының шығуына себепкер деп ойлаймын мен қазір. Ал бұрын біз энтузиазм осының бәрі, мысалы бағана қазақ елі, бұрын қазір записті ашып қарасаңыздар мүлдем басқа, мүлдем сондай бір білмеймін енді бір нанға әшейін май жаға салғандай да, бұл жерге нанға май жағып оның үстіне кішкене қазы, иә, бір андай күштілеп тұрып, иә, сол варенье жоқ, енді араластырма ол қазының үстіне. Бай сол сияқты ғой, сол кішкене түрленіп әрленіп кішкене бір толыққанды бір, енді біздің де ойымыз өседі, өрісіміз өседі деген сияқты ғой, кішкене кітап оқимыз дегендей. Сондықтан ол да бар. Қазір мынау заманның дамыған несі ғой, кезі, иә, сотка деген бәле бар, иә, соны дұрыс пайдаланса деймін да. Біз деген мынау кеше статистиканы айтып жатырмын, біз көбірек сипайды екенбіз да, докторантураға түсу керек, иә, тоқташы, сипайды екенбіз да оқығаннан гөрі. Сондықтан сипаймыз нені? Телефонды, иә, телефонды сипаймыз деген ғой. Телефонды жиі аламыз қолға. Қолға. Сондықтан сіздерге айтарым, білім, білім бастысы, білім, ғылым. Көп оқу керек. Көп оқу керек, іздену керек. Бізден де мықты ансамбль боларына мен сенемін. Бұл екінші сұрақ па еді? Жауап бердім. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Вопрос есть?
Turan Toba, kazı son bu sırada kizikliyim. Odan giyin, vaxta bir şey yapalım. Ben bir sırada koysam var mı? Jalpı sizlerin önerleriniz tərbiyeliy mi? Öz-özleriniz körülmenin tərbiyeliysizdir o. Öz-özlerinizde bir başka bir satığa östünüzdir mi osu? Ne deyin deyin? Макс, мен соғап бұмын, десеген. Енді тәрбиелейді. Қалай болғанда да уақыт өте келе адам өзгермейді. Егер сен үнемі ізденіс үстінде болсаң, өзгермей қоймайсың. Біздің деканымыз Ержан Ерболатұлы докторантураға түсіп еді, мүлдем кішкене басқа еді жаста. Үш жыл қатты өзгертті. Сөйлеген сөзі, сөз саптауы. Бұл докторантураға түскен адамдардың көзқарасы, өнерге деген мәдениетке көзқарасы, әңгімелессең мүлдем басқа деңгейде де. Негізі ол оққан тоққан көргенің бар, араласқаның бар, бұның барлығы адамды қалай болғанда да өзгертеді. Енді Тұран халық тәрбиелейді өздеріңіз деп отырсыз. Әрине, біз бір-бірімізден сабақ аламыз. Иә, Бауыржанның тартқан күйі, мына күй шығарғандағы импровизация, сосын Бауыржанның бойындағы бір қасиеттер, адамгершілік бар, басқасы бар, оншасы бар, онша емесі бар деген сияқты. Солар барлығы үлкен тәрбие. Иә, біз мысалы жантудан үйренеміз. Кәдімгі анау күні бір концерт беріп отырып, жақсы-жақсы нәрселер біліп қалдым, үйреніп қалдым. И соны өзіме бір түйіп алдым да болашаққа бір кейбір адамгершілік қасиеттерінде бір жақсы бір дүниелер бар. Е, осындай болу керек екен ғой деп бір-бірімізді үлгі тұтамыз. Серік Тоқтасынұлы мақты орындаушы, ұйымдастырушы мысалы үшін, организатор, басшы, иә? Тұранға мысалы үшін бір жобаны бір нәрсені істеп жатқан кезде де істеу жолы, әдісі, тапсырма бергендегі сөйлеген сөзі барлығы біз мен ғана емес, барлығымыз бір-бірімізден сол дүниелердің барлығын сүзіп керегін алып қабылдап үйреніп отырмыз. Соның арқасында біз қойшы деген нәрсе жоқ бізде. Соның арқасында біз өз өзімізді бір-бірімізді тәрбиелейміз да іштей. Қысқаша. Ал құрметті білім алушылар, бағана үш рет сұрадым, кімде сұрақ бар деп, қазір барлығы сұрақ қойғысы келіп отыр. Өкінішке орай уақыт бітіп қалды. Құрметті Тұран тобы, балдар көріп тыңдап отырсыңдар ғой, иә, музыкасынан да әр жауаптарынан да мынандай Сүлеймен пайғамбар деген пайғамбар болған, құмырсқаның ақылын тыңдаған. Сүлеймен пайғамбардың басқа пайғамбарлардан ерекшелігі 18 мың ғаламдағы ұшқан құс, жүгірген, жыбырлаған жәндіктің барлығын тілін білетін болған. Енді байқаңыздаршы, көшеде күнде басып кетіп жүрген құмырсқадан ақылын тыңдаған. Мына азаматтардың айтып отқан қарапайымдылығы жантудан да кез келген адам жақсы қылықтарға, жақсы әдепке лайық. Сабақ алуға, үйренуге. Сондықтан жан-жақтарыңызға көбірек қараңыздар. Ұлы адам араларыңда көп жүреді. Тек оны байқай білу керек, көре білу керек, тани білу керек. Ал құрметті Тұран тобы, мүмкін болса соңғы екі шығарма, сосын суретке түсеміз де көп ұстамай қайтарамыз. Бір шығарма. Жарайды. Дейді. Бағандан бері дауысымызды естідіңіздер, күйімізді тыңдадыңыздар, енді биімізді тамашалаңыздар. Қара жорға.
қалайык, қара жорға билейік. Ал кеттік. Қара жорға болмаса, мен сені келемін. Құстың мейлі келмесе, қыздың сені келемін. Құсың барда берем, қантарасын білемін. Басымызда шаттанып Желтоқсан күні мынау Нұрсұлтан Назарбаев қорында Махатма Ганди 10 сол жерде жеке концертімізді береміз, лекция концерт. Ол жерде енді толық естисіздер көп шығармаларды. Келіңіздер, келем десеңіздер, афишада почта жазылған, сол жаққа хабарласып алдын ала орындарды бұрындап алсаңыздар болады. Аттарыңыздың барлығын беріп, телефондарды. Негізі тегін. Тегін, біз әті адам көп болып кетпес үшін арнайы жасап отырмыз. Келіңіздер, күтеміз. Ал қазір ер тұрам. Thank you.
Ага, на артистик.